Сіздермен мен бүгін сіздерге өзімнің фикус каучуконосный гүлі туралы айтқым келіп тұр. Бұл фикус гүлін мен қалай күтіп баптаймын. Черный принц деп аталынады және фикус каучуконосный деп аталынады. Бұның күтімі өте оңай. Жаздың күндері бұл фикус гүліне 3-4 күнде бір рет су құямын. Қыстың күндері 2 аптада бір рет су құямын. Және жаздың күнде күніне бір рет су сеуіп, жапырақтарына су сеуіп, бүркіп тұрамын. Және аптасына бір рет жапырақтарын жуып тұрамын, шаң баспас үшін. Зат алмасу жақсы жүру үшін, жақсы өсу үшін. Жапырақтары шаң басып тұрса, онда зат алмасу жақсы жүрмей, және өсу өте баяулайды. Бұл фикус гүлін көбейтіп өсіру өте оңай, және ол туралы келесі видеоларда түсіріп айтатын боламын. Егер қалай көбейту керек екенін түсіруім үшін, егер керек болса, комментарияға қалдырыңыздар. Қалай күтіп баптаймын? Бұл фикус гүлін суды қалай құю керек? Суды қажет етіп тұр ма, жоқ па, бұны былай ажыратуға болады. Қолымды 1-2 сантиметр топырағына салып, егер осылай дақ қалып жатса қолда, онда су керек емес деген сөз. Егер құрғақ болып, қолға ешқандай дақ қалмаса, онда су құю керек. Және бұл фикус гүлін қандай удобрениялар қолдану керек? Қыстың күні ешқандай да удобрение мен бұған құймаймын. Қыстың күні, былайша айтқанда, бұларда демалыс уақыты болады. Ешқандай удобрение құйып қажет емес. Ал жаздың күндері 10 күнде бір удобрение құйып тұрамын. Және қандай удобрение гүлдеріме менің қандай удобрение қолданатынымды білгілеріңіз келсе, комментарияға қалдырыңыздар, сол туралы видео түсіретін боламын. Бұл фикус гүлінің күтімі өте оңай, және де қиын емес. Мына үлкен фикус гүлден, мен мына кіші гүлді, фикус гүлді, өзім осыдан көбейткенмін. Осыдан көбейтіп, тамырландырып өсірдім. Және бұл айта өтетін жағдай, бұл фикус гүлі жарықты өте жақсы көреді. Егер де жарық болмай, тікелей күн сәулесі түспеу керек. Күн сәулесін тікелей түскенін жақтырмайды, бірақ өте жарықты жақсы көреді. Жаздың күндері бұл фикус гүлі менде далада тұрады. Далада көлеңкелі жерде тұрады. Сол кезде өте жақсы өседі. Ал егер күн сәулесі прямой дейді, тікелей түсетін болса, онда жапырақтары күйіп, жақсы өспейді. Ал егер де қатты күн түспейтін, және қараңғы бөлмеде қалатын болса, бұл гүл жапырақтары сарғайып түсіп қалады. Мына үлкен фикус гүлі, баста мына, сіздерге былай көрсетейін, баста мына сондай қараңғы бөлмеде қалып кеткен, күн түспейтін. Мына беті жапырақтары түсіп қалды. Содан енді мына жарық жерге қойып, бұны мен көбейтіп өсіріп жатырмын. Және бұл мына фикус гүлі тек тіке болып өседі. Тек қана тіке болып өседі. Себебі мына гүлді мен бұтақтандырғанмын. Қалай бұтақтандырып өсіру керек екенін де білгілеріңіз келсе, комментарияға жазыңыздар. Мен ол туралы да арнайы видео түсіретін боламын. Жалпы осы қиын емес. Назарларыңызға рахмет. Үйлеріңізде гүлдеріңіз көп болсын, гүлді көп өсіріңіздер. Өте қиын емес. Қандай гүл туралы білгілеріңіз келсе, қандай гүл туралы түсіргенімді қаласаңыздар, онда жазылыңыздар менің каналыма, және комментарияға қалдырыңыздар. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.